Айналаты келген ақшанқан үйлер әз Наурыздың сәнін кіргізіп, мерекенің көрігін қыздырып тұр. Қазақтың осы киіз үйлеріне арысы Америка, берісі Еуропада сұраныс жоғары. Қыста жылы, жазда салқын көшпелі тұрғын үйді қазір қарт құрлықта баспана ретінде сатып алып жатқандар көп. Қонақ үй жасап, одан қыруар пайда тауып отырғандар да жетерлік. Тіпті белгиялық бір компания еуропалықтардың талғамына сай әртүрлі киіз үй жасап, сатылымға шығаруда. Жасыл сартүсті күйзей, ішінде монша джакузи. Қарт құрлықтың тұрғындары таңдаған күйзейлер алыстан-ақ көздің шауын алады. Ішіне кірсең шыққысыз, жанға жайлының бәрі бар. Мадлина Жей мына суреттегі күйзейді жас кезінде бір журналдан көріп, осында үйде тұрсам деп армандапты. Арманы зейнетке шыққанда орындалды. Қалалық өмірден тас үйлерден әбден шаршап, былтыр осы мекенді сатып алып көштім. Қазір менің жұмағым киіз үй. Қыста жып-жылы, жазда салқын. Биік шаңыраққа қараған сайын еңсем көтеріліп, өмірге деген құлшынысым артады. Осындай баспананы ойлап тапқан дана халыққа алғысым шексіз. Мадлина Жейдің күйзей 120 шаршы метр, диаметрі 8 метр. Биіктіктің есебінен жататын бөлмені белгиялық қос сәулетші жоғарырақ орналастырыпты. Бір жарым жыл бұрын Бийюрт компаниясын ашқан Стефан Миньян тұтынушының талғамына сай қалаған киіз үйін тұрғызып береді. Алдымен өзіме бір киіз үй жасап, сонда тұрып көрдім. Қатты ұнап қалды. Сосын өзгелер тарапынан сұраныс көбейді. Серіктесім Ян екеуміз ғаламтордан ақпарат жинап, сызбасын сызып, бірте-бірте сатылымға шығара бастадық. Орталық Азияда жел қатты, бірақ жаңбыр көп жаумайды. Бізде керісінше күнде жаңбыр. Су тез ағып кету үшін сіздердікіне қарағанда біз киіз үйдің күмбезін көлбеу әрі биіктеу қылып жасаймыз. Құрылысшылар киіз үйдің шаңырағын шыны пластиктен, еденін емен мен қарағайдан жасайды. Сырты су өткізбейтін матамен жабылып, іші жылуды ұстап тұру үшін бірнеше қабат мақта шүберекпен қапталады. Жылу мен жарықты да жүргізіп беретін өздері. Елу шаршы метрлік киіз үйді 4-5 аптада жасаймыз. Оны құруға 4-6 күн кетеді. Біз еуропалық менталитетті өзгертіп, осы жобамызбен мейлінше көп адамның жүрегін жаулауға тырысудамыз. Себебі кірпіштен, тастан тұрғызылған үлкен баспаналар киіз үйге қарағанда электроэнергияны көп қажет етеді. Киіз үй экологиялық, экономикалық жағынан да тиімді. Бийюрт жасаған киіз үйлердің бағасы 15 мың мен 30 мың еуро аралығында. Бұл әдеттегі пәтерлерге қарағанда әлдеқайда арзан. Көшпенділер баспанасына сұраныстың артуының бір себебі осы. Бұдан бөлек экзотиканы аңсаған бай бағландар зәулім баспанасын сатып киіз үйге көшіп жатыр. Тапсырысты дер кезінде орындауға тырысқан Ян мен Стефан алдағы уақытта киіз үйлерден құралған қонақ үй кешенін ашуды көздеп отыр. Тағы бір діттегендері Орталық Азияға, Қазақстанға сапарлап, көшпенділердің нағыз баспанасын, тұрмыс тіршілігін өз көздерімен көру. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия.